Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен Ақбота. Бүгін күнімізде хит болып жатқан тары мен чизкейкті дайындайтын боламыз. Жасалу жолы оңай, міндетті түрде менің рецептіммен, менің көрсетуім бойынша жасасаңыздар, сіздерде керемет чизкейк дайын болатын болады. Тарыны жақсылап жуып кептіріп аламыз. Үстіне қайнап тұрған ыстық сүтті құямыз, қант саламыз, жақсылап араластырамыз және де бетін жауып 1 сағатқа бұқтырып қоятын боламыз. Печеньені блендермен езіп аламыз. Талқан қолдансаңыздар да болады. Маған талқан ұнамайды, сондықтан печеньені блендермен езіп, үстіне сармай құйып, основаны дайындап алдық. Қазір формасын дайындаймыз. Чизкейктің формасы міндетті түрде 20 см немесе 18 см болу керек. Одан жалпақ болса чизкейктеріңіз жалпайып, әдемі көрініске ие болмай қалады. Міндетті түрде 20 см-мен жасаңыздар, сіздерде чизкейк керемет болып шығады, достар. Форманы дайындадық және де жаңағы дайындап қойған основаны саламыз. Қолымызбен басып, бірінші астын дайындап аламыз. Кейіннен бортигін дайындау үшін бізге жаңағы стакан керек болады. Стаканның көмегімен басып, шетін дайындаймыз. Келесі кезекте салмасын дайындайтын боламыз. Менде творожный сыр, каллех 69%, достар. Үстіне қант салып, жақсылап араластырамыз. Қант пен творожный сыр бір-бірімен толық араласқаннан кейін үстіне біз дайындап қойған комнатный температурада тұрған 2 дана жұмыртқаны саламыз және де тағы да толықтай араласып бір-біріне сіңіп кеткенге дейін араластырамыз, достар. Біз чизкейкті дайындаған кезде бенчик қолданамыз, достар, немесе қасықтың көмегімен айналдырамыз. Біз миксер қолданбаймыз. Миксер қолданатын болсақ, достар, біздің чизкейктің беті жарылып кететін болады. Қант, жұмыртқа толық араласты творожный сырға. Келесі кезекте 33%-тік сливкиді құйып, тағы да араластырамыз, достар. Толықтай араласып, бізде 1 келкі масса дайын болады. Келесі кезекте тарымызды дайындаймыз. 1 сағат тұрды менің тарым. 1 сағатта тарылар жұмсарып, кәдімгідей өсіп, солай болған. Сүтінен арылтып, жақсылап сүтін бөлек ыдысқа құйып алып, құрғақ тарыны жаңағы дайындап қойған чизкейктің бетіне саламыз, араластырамыз. Толықтай араласып кету керек, достар. Жақсылап араласқаннан кейін жаңағы дайындап қойған основаның үстіне құятын боламыз. Осы уақытта, достар, жаңағы біздің пісіретін духовкамызды қыздырып дайындай бастаймыз. Духовканы алдын ала 120 градуста қыздырамыз. Духовка 120 градуста толықтай ысып, қызып тұру керек. Осы дайындаған чизкейгіміздің бетін жақсылап тегістеп аламыз. Лопатканың көмегімен, қасықтың көмегімен, бастысы бізде чизкейктің беті теп-тегіс болуы керек. Және де алдын ала қыздырып қойған 120 градус пешке біз чизкейгімізді саламыз. 1,5 сағат немесе 1 сағат 40 минут толықтай пісіретін боламыз. Духовкадан шыққаннан кейін, достар, міндетті түрде салқындатамыз комнатный температурада. Кейіннен тоңазытқышқа салып, міндетті түрде 5-6 сағат суытамыз. 5-6 сағаттан кейін ғана жеуге немесе сатуға ұсынатын боламыз, достар. Дәмі керемет болып шығады. Міндетті түрде осы рецептімен дайындаңыздар. Менің видеом ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып, жақындарыңызбен бөлісіңіздер. Ас болсын.